сәлем қыздар мен алима бүгін сіздерге сірне қуырдақтың жасалу жолын көрсететін боламын бір жасар тоқтыдан жасайтын боламын менде төсі бір қабырғасы бір саны и омыртқасы мен жасап жатқан тоқты қазақи тоқты құйрығы бар яғни құйрығымен жасайтын боламын құйрығын кесіп түбіне қордақтың түбіне салатын болам, видео боламын оны видео барысында көрсететін боламын сүйектерімнің барын шауып еттерін турап алдым қазір етімді жақсылап жуып алатын боламын мен бір күн бұрын дайындап қойып жатырмын етімді енді осы етімді осы үлкен ыдыспен салсам мен морозильнигіме сыймайды сол себептен пакетке салып морозилкаға салып қоятын боламын дайын дайындайтын кезде морозилкадан пакетті шығарып қазанға сала салатындай қызып тұрған қазаныма құйрық майларымды саламын құйрық майларымды жұқа емес үлкенірек осындай көлемде турап алдым қазанның түбіне саламыз не үшін түбіне саламыз біздің етіміз қазанға жабысып қалмайтын болады и біздің қуырдағымыз өте дәмді болады егер құйрық маймен қуырдақ пісіретін болсаңыздар міне қыздар мен кеше түнде салып қойғанмын қуырдақтарымды турап енді осы қуырдағым туралған қуырдағымды мен жуып қойған бағана айтып кеткенде құйрық май салынған қазанымның үстіне етімнің барлығын салатын боламын етім морозильникте бес алты сағат тұрғандықтан етім толықтай қатқан жоқ жуылған болғандықтан байқасаңыздар суы әлі кішкене қатыңқырамаған тұзымызды бұрышымызды салып дәмін келтіріп қазанымыздың крышкасын жауып газдың астын көтеріңкірейміз біздің қордағымыздан, яғни етімізден суы бөлініп шығу керек суы бөлініп шыққанша жақсылап көтереміз суы бөлініп шыққаннан кейін біз қазанымыздың астын орташа отқа қоямыз суы бөлініп шықты етіміздің енді крышкасын жауып қазанымыздың орташа өт оттан төменірек қоямыз біздің ә, біздің етіміз жай ғана баппен жарты сағат пісу керек сол кезде етіміз езіліп пісетін болады и қатты болып қалмайтын болады егерде осында осындай қатты отта пісетін болса еттеріңіз қатты болып қалады орташа оттан төменірек қойып етімізді жай баппен жарты сағат пісіріп аламыз міне менің е, отым жарты сағат тұрды менің суым кішкене тартыңқырады суы осылай тартыңқырайды енді біз картошкамызды саламыз пиязға салатын боламын ол қалауларыңызбен салмай ақ қойсаңыздар да болады бетіне турап салсаңыздар болады қуырдақ піскен кезде маған пияз ішіне салынған ұнайды пияз болса дәмдірек болады картошкамды пиязымды салып осылай картошка мен пияз қатты кезде бір рет жақсылап араластырып аламыз егерде тұзы кем болса тұзын салып аламыз картошка пияз салып бір рет жақсылап араластырғаннан кейін біз араластырмаймыз себебі жұмсарады картошкамыз егер тағы да бір араластырсаңыздар сіздердің картошкаларыңыз езіліп кететін болады енді бір кесе сұйық майымды құятын боламын сұйық май не үшін құямыз біздің ә, қордағымыз майлы пісу үшін егер тек қана құйрық майға болса ол ә, майлы болмайды қуырдағымыз егер де сұйық май қоссаңыздар сіздердің қуырдақтарыңыз тез қатып қалмайды и өте майлы болып дәмді болып пісетін болады картошка пияз салғаннан кейін жақсылап араластырғаннан кейін газымызды кішкене көтеріңкірейміз қазанымызды толықтай жаппаймыз қазанымызды ашамыз да біз суын тарттыртамыз су осылай шығады бұл пияз картошка салынғандықтан суы шығады суын жақсылап тартқыздырып аламыз бір 10-15 минут осыда қайнаттырып қойсаңыздар крышкасын жартылай аштырып сіздердің суларыңыз бірден тартылады ол маңызды суы көп болса сіздердің қордақтарыңыз сіріне болмайды суы тартылғаннан кейін крышкамызды жауып бір тағы 10 минут қайнатамыз біздің етіміз барлығы кішкене майланып май татып дәмді болатындай бұрыштар салып жатырмын жартылай ашы бұрыш тәтті бұрыш чеснок салып жатырмын бұл кішкене қойдың дәмі болады дәмін кішкене ғана кетіретін болады ол қалауларыңызбен салмай ақ да болады міне қыздар бір сағат 25 бес минутта біздің қуырдағымыз дайын болды бұл майы бұндай май болмаса қордақтарыңыз дәмді болмайды сорпасы емес осылай майы шығып тұру керек сол кезде сіздердің қуырдақтарыңыз сірне болып піседі байқасаңыздар тіпте қабырғасының өзінен еті ажырап кеткен бұл сірне болып піскеннің белгісі өте дәмді шығады егер сіздерге видео ұнаса маған тіркеліп кетіңіздер лайк басып отырыңыздар комментарий жазып отырыңыздар сіздермен бірге болған алима Жарымбек қысы.